Жұмысына селқос қараған құқық қорғау органдарының өкілдері бүгін елдің бас полицейінен сөз естіді. Ішкі істер министрі Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдау бөлмесінде азаматтарды қабылдады. Бұл Ерлан Тұрғынбаевтың халықпен бір айдың ішінде осымен екінші кездесуі. Министрмен бетпе-бет жүздесіп мәселесін жеткізуге мүмкіндік алған азаматтар сағаттап кезекте тұрды. Елдің әр өңіріне министрдің қабылдауына экран арқылы болса да жүздесуге асық тұрғын көп. Шымкентті ғана 3 жыл бұрын ұлын көлікпен қағып кеткен кінәліні табалмай жүр. Әлі күнге дейін оның жазаланбай жүргеніне қапалы. Жергілікті полиция қызметкерлері болса, күдіктіні ұстап шара қолдануға асығар емес дейді. Соңғы үміті министрде. Ал Ерлан Тұрғынбаев істі сиыр құйымшақтыққа салған Шымкенттің бас полицейін саңғалды. Енді мен сізге суд исполнителі алдыңызға апаруым керек пе? Неге жұмыс істемейсіз? Ал министрмен жүзбе-жүз кездесуге келгендер қабылдауды ұзақ күтті. Бәрі шындық іздеп жүр. Көбінің тәртіп сақшыларына қызметіне көңілі толмайды. ЕМВД-ның тергеушілердің өтірік құрастырған есіменен 8 жылға строк режиммен сотта жіберді. Содан бері мінекей 3,5 жыл уақыт өтті. Ешқандай нәтиже жоқ. Бармаған есік. Бәріне кіріп шықтым. Бір емес, екіден үштен кіріп жатырмын, бірақ ешқандай нәтиже шығармайды. Министрдің құзыретіне кірмейтін мәселелерін айтып көмек сұрап келгендер де бар. Елордалық Бақытжан Бексұлтанқызы өзі тұратын үйінің пәтер иеленуші кооператив жетекшісімен көрші дауына Ерлан Тұрғынбаевтың араласуын қалайды. Министрге сол келдім, көмектесіп жібер маған деп. Апа, министрге қандай қатысы бар, соны айтыңызшы. Мен оған көмек сұрап келдім. Помоги мне, земляк. Тетя Валя, как вы справедливая мужик, деді маған. Айтқан кісі. Бұл күні ұзын саны 60-қа жуық тұрғын министрдің қабылдауында болды. Ерлан Тұрғынбаев түлкі бұланға салған қызметкерлерінің әрекетін көріп басын шайқады. Олардың ісі енді майшаммен қаралады. Тәртіп сақшылары тәртіп бұзса жазаға таң. Бұл жайдан жай тапсырма емес, оның артының барлығы тексеріске ұласуы мүмкін. Соның арқасында егер расымен де бір қандай да бір заңсыз әрекеттер дәлелденіп жататын болса, міндетті түрде министрлік тарапынан олар шара қолданылып жатады. Мұндай форматта кездесулер алдағы уақытта да жалғаса бермек. Асима Нұрбайқызы, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.